Мәңгілік ел елдің біріктіруші күші, ешқашан таусылмас қуат көзі деп атап өтті елбасы Қазақстан халқына арнаған жолдауында. Сондықтан еліміздің әр азаматы бірігіп, еліміздегі ұлтаралық, дінаралық татулықтың сақталуына үлес қосуы тиіс. Халықаралық қазақ тілі қоғамының солтүстік Қазақстан облысындағы филиал төрағасы Кәрібай Мұсырманның айтуынша, қазіргідей алмағайып заманда ел болып бірігіп, тұрақтылықты сақтап қалу қажет. Дүниежүзінде көрші мемлекеттерде үлкен қиын процестер жүріп жатқан кезде солардың салқыны біздің елімізге де тимей қоймайтыны анық болып тұрған сәтте бәріміздің көңілімізді алаң болғаны рас, ертеңгі күн не болар екен дегендей. Міне сол көңілдегі сауалға елбасымыздың бүгінгі жолдауында анық жауап берілді. Президентіміз ұлттық қордан жыл сайын 3 миллиард доллар қаржы бөліп, оны еліміздің экономикасын одан әрі дамытуға, жаңадан жұмыс орындарын құруға жұмсау жөнінде шешім қабылдады. Бұл шешім бәріміздің көкейімізден шығады, ертеңгі күнге нық сенім береді.